Құрметті IT лицей оқушылары, сіздерді «Отбасымен бірге» атты отбасылық кітап оқу байқауына шақырамын. Байқаудың мақсаты – ата ана мен бала арасындағы жылы, жақын қарым қатынасты қалыптастыруда кітаптың маңыздылығын, кітап оқудың пайдасын дәріптеу. Байқаудың шарттары: төменде көрсетілген тізім бойынша кітаптарды оқушы ата анасымен оқиды. Оқыған бір кітапты өз таңдауы бойынша RDX форматында қорғайды. Оқылған шығарма бойынша қиял ұшқырлығын дамыту бағытында шығарма, сурет, көрініс, өлең шығару секілді тағы басқа арнайы сюжет ұйымдастырылады. Сол оқыған кітабы бойынша сұрақ жауап біздің соңғы шартымыз болып табылады. Байқаудың қорытындысы: аталған шарттар бойынша ең үздік оқырман отбасы 2020 атағын алады. Түрлі номинациялар бойынша марапатталып, қомақты сыйлықтарға ие болады.